саламатсыздар ма YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен гуляш жасайтын боламыз. Гарнирін картошкадан. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп отырыңыздар каналыма. Сонымен бізге керегі ет. Бұл жерде сиыр еті, ұн, томат бастысы, сәбіз, пияз, болгар бұрышы, тұз, лавр жапырағы, базилак, райхан керек болады бізге. Бұл жерде құрғағын алған. Етімізді орташадан майдалап етіп тұраймыз 4 бұрыштап. Сиырдың еті өте әдемі ет болып шықты. Осылай ұзыншалайтып тұрап аламыз, сосын көбек етіп ұсылай тұрайтын боламыз. Пиязымызды тұраймыз. Болгар бұрыштарын да көбек етіп тұрап аламыз. Айдалау етіп. Сәбізімізді түркудан өткізіп аламыз. Үлкенде түркудан өткіземіз. Сәбізімізді қазанымызға шамалап май құйып, қысып тұрған майға етімізді қуыра бастаймыз. Мұны қатты қуырып жүрудің керек жоқ. Осылай жай отқа қойып-қойып, қақпағын жауып, асықпай, құру керек, болмаса етіміз қатты болып қалады. Мен жай өтті жаймен деп етіміз көріліп жатып, өзінің сорпасында еттің суыменен бір қалыпты. Өзінің үстіне пиязымызды салып көрамыз, өзін болгар бұрышын салатын боламыз. Суына таман сәбізді салатын боламыз. Томатымызды міндетті түрде саламыз. Бұл жерде бір жарым қасықтай томат. Осының бәрін қосып қуырғанда бір 20-25 минуттай қуырылады. Көкөністерді кезектесіп салып, жалпы 20-25 минуттай қуырылатын болады. Сосын үстіне онымызды саламыз. Бұл жерде 2 қасық он. Сұрпамыз қою, дәмді болу үшін. Осыған үстіне қайнап тұрған су құямыз.
salmanı tüvül şabatında yetip sudu kıyıp bayağı otta bunu kim degende 40 minutka kaynatamız. Sonra yezilip kerimet bulup pisetin boladı eti. Міне пісуге жақын қалды. Енді кішкене тұзын саламыз тәміне қарай. Базилагымызды, райханымызды лавр жапырағын салып тағы да 10 минуттайға қайнатамыз. Жарты сағаттай қайнаған. Бұл картошқамызды бөлек қайнатып жатырмыз. Міне жалпы салма дайын болды. Гуляш дайын болды. Міне біздің гуляш дайын болды. Енді осыны дастарханға ұсынатын боламыз. Керемет дәмді, еті өте жұмсақ болып шықты. Міне біздің гуляшымыз дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла. Видеоның соңына дейін көріп, ұнатсаңыз, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп отырыңыздар.